Өңірге іссапармен келген сенат спикері Дариға Назарбаева зенит зауытының тыныс-тіршілігімен танысты. Әрі әскер әйелдер қауымдастығының мүшелерімен, ұлттық мәдени орталықтардың жетекшілерімен, белсенді жастармен және журналистермен кездесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Сондай-ақ жаңғыртылған сырым өткізу бекетіне ат басын тіреп, шекарадағы қазіргі жағдайды бақылады. Оралдағы зенит зауытының отандық қорғаныс өнеркәсібіндегі рөлі зор. Өндіріс ошағында ұзақ жылдан бері теңіз сақшыларына арналған заманауи әскери кемелер құрастырылды. Дегенмен соңғы жылдары мемлекеттік тапсырыс күрт азайған. Дариға Назарбаева елдегі мұндай кәсіпорындарды дамыту мақсатында тиісті нормативті құқықтық база қалыптасқанын айтты. Жыл басында қорғаныс өнеркәсібі және мемлекеттік қорғаныстық тапсырыс туралы заң жетілдірілді. Үкімет қорғаныс өнімдерін өндіретін кәсіпорындарды қолдау бойынша жүйелі жұмыстар жүргізуі тиіс. Отандық зауыттарға тапсырыс беру арқылы өз индустриямызды жандандырамыз, деді сенат спикері. Дариға Назарбаева кейін іскер әйелдер қауымдастығының мүшелерімен, ұлттық мәдени орталық жетекшілерімен, белсенді жастармен және журналистермен кездесті. Сенат төрағасы ассамблея ұлттар арасындағы татулық пен келісімді нығайтып қана қоймай, жастарды жаңа жетістіктерге жетелейтін институтқа айналғанын атап өтіп, аймақта атқарылған жұмыстарды оң бағалады. Сондай-ақ бақ өкілдерін медиа индустрияны дамытудың мемлекеттік стратегиясын жүзеге асыруға шақырды. Кейін Дариға Назарбаева сырым өткізу бекетіне барды. Шекарада ұзын сонар көлік кептелісі жиі орын алатын. Бұл мәселеге қатысты тұрғындар көптен шағымданып келген еді. Түйткілді тарқату мақсатында бекетті жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Бұрын кіріс шығыс екі жол ғана болса, енді әр бағытқа қосымша төрт жолақтан салынды. Әрі пункт жаңаша кейіпке енді. Сақшылар жаңа құрал жабдықтармен қамтамасыз етілді. Қазір шекарадан тәулігіне 4000 автокөлік өткізу мүмкіндігі туды. Мемлекеттік шекара арқылы өтетін тұлғалар мен көлік құралдарының санын көбеюіне байланысты жаңадан жолақтар ашылуына шешім қабылдады. Биылғы таңы 2019 жылғы қазан айынан бастап жаңа жолақтар ашылды. 8 жолақ сол қазіргі таңда жаңа бақылау өткізу пунктінің жаңа ашылуына байланысты қазіргі таңда біз күніне 12 мың адам тұлғалар және 4 мыңға дейін көлік құралдарын өткізе аламыз. Жұмыс сапары барысында сенат спикері Батыс Қазақстан машина жасау компаниясында болып қызметіне қанықты. Сондай-ақ жайықтың жағдайына да зер салды. Арналы өзеннің экологиялық ахуалы мәз емес. Қазгидрометтің мәліметінше 2017 жылдан бері өзен суы 30-40% азайған. Ал жергілікті тұрғындардың айтуынша тасқын кезінде де жайықтың кемері толмайтын болған. Сенат төрағасына тереңдігі 50 сантиметрден аспайтын тайыздап кеткен жерлер көрсетілді.